Аралап еліміздегі туризммен танысып жүр. Бүгінгі бағдарламада оффроуд спорт пен белсенді демалыс. GPS бағдар дегеніміз не? Багги – жол талғамайтын жорға. Дегенді кім айтты? Мысалы, қыстың келуімен темір тұлпарыңызға отырып, жолсыздықпен жүріп өтуге болады. Бұл автотуризм немесе оффроуд. Оффроуд бұл белсенді демалыс және жолсыздықты, жол талғамайтын көлікпен еңсеруді көздейтін автоспорт. Понятие внедорожник это такое. Жол талғамайтын көлік ұғымы түрлі мағынада қарастырылады. Мысалы, адамдар жеңіл санаттағы жол талғамайтын көлік болып саналатын кроссоверлерді сатып алады да, оны барынша сынамақ болады. Балшыққа да, қарға да саламын деп ойлайды. Танк сияқты. Чтобы кататься по таким вот буйракам. Мынандай шұңқыр ойықтарға жүру үшін жабдықталған көлік керек. Яғни ол көтерілген болу керек. Большой, усиленная подвеска, поднятая подвеска. То есть машина уже с высоким клиренсом и предназначена именно для тяжелого бездорожья. Бірақ сіз алаңдамаңыз, бүгін біз кез келген жүргізушіге қолжетімді автотуризмнің түрі туралы айтатын боламыз. Вообще сегодня у нас может участвовать любая машина. Бүгін бізде кез келген автокөлік қатыса алады. Яғни бүгін белгіленген нүктелердің бір бөлігі кез келген автомобильдерге алынады, бір бөлігі алынбайды. Тіпті мысалға жеңіл көлікпен қатысам деген жүргізушілердің өзі мұнда айналысатын іс табады. Жалпы алғанда оффроуд іс-шаралары бірнеше түрге бөлінеді. Мысалы, экспедициялар, рейдтер, трофи рейдтер, ралли рейдтер және GPS бағдарлау. У нас сегодня GPS ориентирование, поскольку у нас все замерзло. Бізде бүгін GPS бағдарлау жарысы, өйткені жер қатты. Бұл классикалық бағдарлау деп айтуға болады. Мұндағы барлық қиындық көп емес, бірақ бар. Нүктелерге жету. Бастысы жарыстан жағымды эмоцияларды сезіну. Искать эти точки или некоторые брать, вы будете испытывать эмоции, не всегда положительные, но они будут, я надеюсь. Елордалық автоклубтар мұндай шараларды жылына бірнеше рет ұйымдастырады. Мұнда темір тұлпарларын сынағысы келетін әртүрлі автокөліктің иелері жиналады. Хобби. Хобби. Бұл хобби. Мен осымен тек екінші рет ғана GPS бағдарлауға қатысып отырмын. Получили координаты. Бастапқы координаттарды алдық. Қазір нүктелерді белгілейміз. Солары арқылы жүреміз. Бірақ негізгі бөлімге кіріспес бұрын міндетті брифинг. Ну, главное безопасность. Ең бастысы қауіпсіздік. Әрқашан белдіктер бекітілген болу керек. Көршіңізге назар аударыңыз. Далада ешкім жоқ деп көрінсе де, айналаға жан-жағыңызға қарай жүріңіздер. Қыстың басында ескеретін тағы да бір жайт бар. У вас может возникнуть соблазн, как бы. Мұз басқан өзен арқылы көлікпен жүріп өту ойы пайда болуы мүмкін. Әрине, сіз сол жерден жаяу жүріп өте аласыз, бірақ көлікпен өтуге әрі ерте деп ойлаймын. Сондай ақ, мұндай жарыстарға қатысам десеңіз, мына шарттарды да ескеру керек. Алдымен әрине қауіпсіздік белдігін тағу керек. Міндетті түрде навигатор болу керек, егер болмаса, кез келген смартфонды қолдануға болады. Және де бұндай жарыста міндетті түрде штурман болу керек. Ал мен штурманымға да. Жол талғамайтын көліктің экипажы екі адамнан тұрады – жүргізуші және штурман. Штурман бағдармен айналысады, қозғалыс бағытын анықтайды, жүргізушіге жол сілтейді, жолсыздықта экипаждың әрекетін басқарады.
В этих соревнованиях... Бұл жарыстарда басты рөлдің бірі штурманда. Бағытты дұрыс жасайтын штурман. Содан кейін жүргізуші штурманның нұсқауымен жүреді. Жалпы бұл топтық жұмыс. Ал енді жарыстың мәніне қарай тапсырма өте қарапайым. Нүктелердің GPS координаттары жүктеледі, олар жарыстың алдында таратылады, содан кейін нүктеге қарай бағыт пен қашықтығы анықталады. Бар болған осы. Жарыс басталғалы тұр. Әрбір жүргізуші 28 нүктенің координатын алды. Ендеше сәттілік тілеп қояйық. GPS бағдарлауда ең бастысы аз уақыт ішінде мүмкіндігінше көп нүкте жинау. Бәрі қарапайым болып көрінгенімен олай емес. Себебі нүктелердің көбі қол жетуге қиын жерлерде орналасқан. Бірінші нүктеге де жеттік. Бұл жерге жүргізушілердің кейбіреуі жеткен. Және де бірінші нүктені алып жатыр. Ұйымдастырушылар топтың көрсетілген координаттарға жеткеніне көз жеткізу үшін фото дәлелдемені ұсыну қажет. Жүргізуші бір қолымен өзінің автокөлігін ұстап, екінші қолымен белгіленген нүктеге қол тигізіп суретке түсу керек. Бұндай жарыстарда тек жол талғамайтын көлік емес, сонымен қатар мынандай арнайы көліктер де қатысады. Мысалы, мынау баги деп аталады. Қазір осымен мен жүріп өтемін. Бірақ желмен жарса жүрмес бұрын, бұл қандай механикалық керемет екенін білейік. Это вездеход, который проезжает. Бұл қарапайым техника өтпейтін жерде өтетін көлік. Джип қандай болмасын, бұл жететін жерге жете алмайды. Салмағы жеңіл, жылдам, экстремалды. Бұл квадро техника түріндегі жарыс машинасы. Болит в виде квадро техники. Баги бұл өте қуатты, жоғары жол талғамайтын көлік. Баги алғашқы рет ақшта 1950 жылы пайда болды. Оларды өңдеу үшін қолданыстан шыққан Volkswagen жук автокөліктері пайдаланды. Дәл осы себептен ағылшын тілінен аударғанда жучок, яғни қоңыз дегенді білдіреді. Баги сізге өзіңізді нағыз жолсыздықтың патшасы ретінде сезінуге мүмкіндік береді. Дөңгелектердің еркіндігі жақсы жолдар аяқталған жерден басталады. Желмен жарысып ерекше әсер алу үшін, жылдамдықты сезіну үшін адамдар осындай жарысқа қатысады. Ал мынау ерекше техника квадроцикл деп аталады. Снега болотоход и плавает. Қармен балшықта жүреді. Қолды жылыту құрылғысы тұр мына жерде. Негізі Сібірде өндірістік мақсатта қолданылады. Ал мен жай жүру үшін алдым. Ну это в тайге в основном люди занимаются промыслом для этих целей. Мұндай техникамен Евгений 3-ші жыл жүріп жүр. Бұған дейін ол мотоциклдерге қызықса, кейінірек жол талғамайтын мына көлікке ауысқан. Мен жарыстарға қатыспаймын. Мені алмайды, себебі біресе дөңгелектерің үлкен, белдік қажет, тағы сол сияқты. Жай келіп, бірге осылай жүріп қайтамын. Менің хоббиім. Кел, жүріп көр. В принципе, проблем нету. Это тормоз. Міне, мынау тежегіш. Мына жерде газ. Бас енді. Жібер. Сездің бе? Почувствуй, нажми. Ага, все. Жарыста бұндай техника қатыспайды дегенімен адамдар көңіл күйін көтеру үшін келіп кетеді. Біз алып квадроциклдің қызығын көріп жүргенде мәреге барлық нүктелерді жинаған бірінші экипаж да келіп жетті. Была стратегия сначала. Бізде жоспар болды. Алдымен алыста орналасқан нүктелерді жинау. Содан кейін мәреге қарай қалғандарын жол бойы теру. Жолда еш қиындық болған жоқ. Егер тәжірибелі жүргізушілер үшін жол оңай болса, нәзік жанды қатысушының бұл туралы пікірі басқа. В этот раз, конечно, было очень тяжело. Машина была не подготовлена. Бұл жолы өте қиын болды. Көлік дайындықсыз болғасын ба, біздің жолда стартер бұзылып қалды. Тіпті ешқайда бармаймыз деп ойладық. Бұл 170-ші нүктенің қасында еді. Бірақ жөндеп, күш жігерді жинап, қайтадан жалғастырдық. Сделали, рванули и поехали с новыми силами, как говорится. Но точки были в этот раз, конечно, тяжелые. Қортындылай келе айтқым келетіні, жарыстарға қатысу, экипаждарға жанкүйер болу, немесе жай ғана келіп жүріп қайту. Бұның барлығы демалыс күнгі туризм мәдениеті.
Демалыс күндеріңізді белсенді өткізіңіздер. Бұл Дархандала жобасы. Кездескенше.